LG машинасында мына жерде ОЕ шығады. Сосын ішінде су до конца ақпайды. Ішінде кір қалып қояды. Бұрынғы LG болғаннан кейін, өшіріп қосқаннан кейін ашыла салады да бұның есігі. Жаңалардікі ашылмайтын шығар. Ол үшін бірінші мына жерінде не болады? Кішкентай есік сияқты, соны ашып көреміз. Пышақпен түртіп едім, ашылды. Енді мына жерінде шланга болады. Мына аузындағын алып, ішіндегі суын ағызамыз. Су ақпайды деген. Сосын мынасын ашып көреміз. Мына ішінен мынандай заттар шықты. 50 теңге бар. Осыдан да ақпай қалуы мүмкін. Или ішіне басқа бір нәрселер шығады. Қандай кір болып кетті. Мына судың бәрі ағып кетті үш жерден. Жуу керек. Мына машинаны осылай жатқызып, мынаның астында, артында мынандай болады. Мына жерде 3 болт болады. Сол 3 болтты бұрап, мынаны алдық. Мына екеуін, мына жердегі мынандай екеуін шешіп алып, мына іші кірге толып қалған. Осы былай тұрған и мынау тұрған. Бүйтіп осылай тұрған. Мынаны бірінші тартып алдық пышақпен. Енді мына іштерін жақсылап сүртіп, қайттан салып көрем. Ішін тазалап шықтым. Мынаны да тазаладым. Осылай тұрған ғой негізі. Мынаусын бірінші пышақпен аласыздар, бүйтіп тұрып жүрсеңіз қалмайды. Қатты бас жібересіздер, келді. Істеді, ура!